Құрметті көрермен қауым, бізде қонақта қазағымыздың халық әртісі Роза Рымбаева. Қайырлы таң, Роза Қуанышқызы. Бүгін сізді көріп қуанып отырмыз. Әрдайым көктемде құлпырып жүресіз, бұның сыры неде? Біз енді жалпы кез келген адам таңертеңнен бастап өзінің бақытты екенін түсіну керек қой. О, тамаша. Күннің өмірдің міне басталғанына таңғы, күннің міне бүгін жарық боп, аспанда, көк аспанда жарқырап тұрғанына, сенің бүгінгі өміріңнің міне жақсы денсаулық пенен, жақсы көңілменен басталғанына, алда қанша шаруаң бар, алда балашағаңның жаңағы тамағы бар, шайы бар дегенде, сонымен әйел болғаннан кейін барлығына сол басындағы бір стимул сияқты жүгіріп жүресің. Менің мына бір сұрағым бар да, ол сұрақ біздің үйдегілер де сұрайды, жаңағы басқа жаққа барсақ та әсіресе қыздар сұрайды. Қай жаңағы концертте көргеніңіздей, қай концертке барсаңыз да сіздің үстіңізде әдемі көйлек әр уақыт ауысып тұрады да. Бір-біріне ұқсамайды. Соны Раушан гүлі болады. Бір-біріне ұқсамайтын. Соны сіз өзіңіз таңдайсыз ба? Әлде жаңағы стилистер басқа біреулерден? Әрине, стилистермен де ақылдасамыз. Кей кезде бір шетелдегі бір дайын көйлектерді де сатып аламыз сапарға барған кезде. Және де осы жердегі жергілікті модельерлермен бірігіп, ақыл кеңеспенен екеміз шешіп, сол бір образ жасаймыз. Ол келген көйлек міндетті түрде әннің образына сәйкес келу керек. Жаңағы мұңаймадағы ретро, 70-ші жылдардағы әннің стилі, ритмі, және де көйлек. Би, барлығы да сол әннің образын жасап тұрғы 70-ші жылдардағы. Сондықтан ойлаймын, әр әнші сол өзінің айтылатын әніне, шырқалатын әніне сәйкес образ таңдап, сонымен қозғалып, сонымен кейініп, қалыққа шықса, сонынағы сол образ болады. Және де бір қабардан кейін екінші қабарға сол көйлекті киіп тұрсам, көрермен айтады, ой, мен мына қабарды көргенмін. Себебі мына көйлекпен ол мына қабарды айтқан. Дейді басқа каналға, мысалы, каналға ауысып кетті. Сондықтан ойлаймын, әр көрген сайын көрермен жаңа хабарда жаңа костюм үлгісімен көрінген дұрыс деп ойлаймын. Кезгелгенінше жағдай болса, мүмкіншілік болса әрине. Келісеміз. Ал енді ұлыңыз Әлиді біз соңғы сахнадан жиі көріп жүрміз, байқаларда бақ сынап жүр. Сіз оның қадамына қуанып жүрген боларсыз. Мәдиді де байқаған едік, бірақ соңғы кезде көрінбей кетті. Ұлдарыңыздың қадам алысы туралы не айтасыз? Менің екі ұлым да кәсіби маманы бойынша музыкант. Күләш Байсетов атындағы республикалық арнайы дарынды балалар колледжінде оқиды. Әли соны былтыр қызыл дипломменен фортепиано бөлімі бойынша аяқтап, қазір біздің Жүргенов атындағы өнер академиясының эстрада бөлімінде оқиды. Сондықтан сол жаңағы Жұлдыздар фабрикасы эстрада конкурсына қатысуының себебі сол. Ал енді екінші ұлым ол әлі кішкентай, 6-шы класта. 6-шы сыныпта, бірақ ол да әнші болғысы келеді, бірақ ең бірінші сол музыка колледжін фортепиано бөлімін бітіру керек. Себебі кез келген сахнаға шыққан әнші ол міндет түрде кәсіби музыкант болу керек деп санаймын. Сонда ол өзін-өзі сүйемелдейді. Ол жеке музыкант ретінде де кез келген оркестрмен жұмыс істейді. Ол дирижер болып та кетуі мүмкін. Сондықтан менің балаларымның әлі келешекте нақтылы қандай маман болатыны, дирижер бола ма, аранжировщик бола ма, әнші бола ма, эстрада музыканты бола ма, ол белгісіз, әзірше оқу үстінде, іздену үстінде ме, соның бірі жаңағы біздің Әлидің конкурсқа қатысуы. Керемет, қуаныштымыз. Енді мынау жаңағы алтынның сынығы дейді, мысалы үшін Тасқын ағамыздан, өзіңізден дүниеге жаралып жатқан балалар басқа жаққа бару мүмкін емес деп ойлаймыз. Енді туғаннан тіпті іште жатқан кезінен бастап көрген сол музыка, ән, сахна. Бізде қазағымызда династия дейді ғой, жалғасып жататындар көп емес, қарап отырсаңыздар. Кейбіреулер айтасың, әкеге ұқсап ұл тумайды деген бір қазақтың ауыр сөздері бар ғой. Шынында да бір-біріне ұқсау мүмкін емес, себебі әрбір адам өз дүниеге келгеннен кейін ол жеке дара тұлға, индивидуум. Сондықтан оның өзінің ерекшеліктері бар, оның ерекше дарыны бар, міндетті түрде әкесін қайталап керемет композитор болу, не болмаса шешесін қайталап бірінші керемет әнші болу мүмкін емес. Бірақ өнері бойында бар, дарыны бар, мүмкін дирижерлық кәсібі жоғары болатын шығар ол баланың. Сондықтан уақыт көрсетеді. Қалған ізденіспен шыңдайды дейсіз ғой. Әрине, әрине. Ал енді Роза апай, таң атса ертең бүгін кешегі айналады деген, кешегі әлеңіз бүгін ержетті, мәдиіңіз ержетіп келеді. Ал енді Әлидің келін алып сіздің қолыңыз ұзартатын ойы бар ма, осы туралы не айтасыз? Жоқ, жақын арада ондай жоспары жоқ, себебі балам қазір студент. Сондықтан ол өзінің кәсіби мамандығын таңдап, сол жағынан бір нақтылы бір деңгейге жетпейінше мама
мен оқимын. Мүмкін осы оқудан кейін шетелге барып жалғастырамын оқуымды деген өзінің үлкен жоспарлары бар. Ал енді ойланбаған жерден керемет бір махаббат болып, ғашық болып, бір қызды есік алдына үйге алып келіп тұрса, әрине біз қабылдаймыз. Біз ана болғаннан кейін баламыздың бақытты болғаны ең бірінші бізге ол мәселе. Біз де тілектеспіз. Әрине. Енді расында да сіз енді балаларды өзіңіздің көп шәкірттеріңіз бар. Бірақ балаларыңызға сол шәкірттеріңізге қарағанда 10 есе, 100 есе жаңағы өнерге деген жұмысы, оқуы, талабыңыз үлкен шығар. Талап әрине әрқашанда жоғары, себебі ол жай семьяның баласы емес, ол Розырбаеваның баласы. Сондықтан ол үлкен жауапкершілікпенен, кез келген қадамын үлкен жауапкершілікпенен жасау керек деп ойлаймын, және де өнерде жүргеннен кейін. Ал жалпы әрине мен өзім мұғалім болғандықтан әрине мұғалімдік көзқараспен қараймын. Кәсіби маман ретінде өзімнің жаңағы сындарымды айтып отырамын, бірақ менің балаларым әлі кішкентай, шынымды айтсам. Әлі жаңа ғана фортепиано оқуын бітіріп, әншілік өнерге жаңа ғана білімге кірісіп жатыр, ал Мәди тіпті 6-шы сынып оқушысы. Оншама қатал бір сын айтатында енді ондай деңгейге әлі менің балаларым жеткен жоқ. Сіздің бағаңызда шырқайтын әндеріңіз ел аузында. Дегенмен алдағы уақытта халықты қандай жағымды жаңалықпенен қуантпақсыз? Менің жалпы репертуарымда күнделікті жаңа әндер қосылып отырады. Оның міндетті түрде көп болуы не болмаса міндетті түрі тек қана бір-екеу ғана болу шарт емес. Ол өзімнің жүрек қалауыма байланысты, және де композиторлардың сол әніне байланысты. Кейбір кездерде, кейбір жылдары әндер көп орындалады, жаңа әндер кейбір жылдары бір 4-5 ән ғана орындалады, ол енді шығармашылыққа байланысты. Жалпы әрине осы 35 жыл сахнада жүрмін, тағы да өнерімді жалғастырсам, еңбегімді жалғастырсам деген үлкен арман бар, мақсат бар. Ол үшін әрине күнделікті сол формаға дейді ғой, мына күнделікті шыңдалу керек, дайындық керек, мына халықтың көзқарасына, халықтың саған деген ықыласына сәйкес келу керек. Халық әртісі деген өте жоғары құрмет атағым бар, соған сәйкес келу керек. Сондықтан күнделікті жұмыс ол, күнделікті жұмыс жақсы болса, сенің формаң да, сенің дауысың да, сенің дегенің мына түр келбетің де тіпті сол дұрыс болу керек деп ойлаймыз. Халықтың бағасын, жоғары бағасын алу үшін еңбек ету керек. Әрдайым сізді біз жастықтың құрдасы деп білеміз, әндеріңізде жастардың да үлкен кісілердің көңілінен орын тауып жүр. Сіз енді көктем сайын кеш бересіз, көктеммен мен де қосылып шақырамын дейсіз, осы туралы мүмкін кешіңізден қуантарсыз. Мен биыл осы Республика сарайының жөндеуден өткенін естіп жатырмын. Әзірше осы концерттер жүріп жатыр дегенді естігем жоқ. Себебі ішкі жөндеу жұмыстары жүріп жатқан болу керек. Егер де концерттік сарайымыз жақсылап жұмысқа кірсе, мен де сол ел қатарлы сол сахнаға шыққым келеді. Әрине жыл сайын мен жаңа бағдарлама көрсеткім келеді. Жаңа бағдарламамда міндетті түрде үлкен оркестрдің сүйемелдеуімен, дирижерлардың қатысуыменен тірі дауыспенен беретінді біздің халық оған үйренген. Сондай бағдарламаны тағы да көрсетсем деген әрине жоспарым бар алда. Ендеше асыға күтеміз. Игісіңізге сәттіліктер. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет, Роза Қуанышқызы. Құрметтеп шақырғандарыңызға көп рахмет. Сізге де үлкен денсаулық тілейміз. Елімізді қуантып, аман есен жүре беріңіз. Көп рахмет сізге. Құрметті телекөрермендер, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Жандарыңыз жақсылыққа асық болсын, нұр өмірге ғашық болсын, амандықпен жүздескенше. Бүгінгі күніміз жақсы бол, ертеңгі күніміз тыныш болсын. Аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.